Республика күні тәуелсіздіктің бастауы. Тура 32 жыл бұрын 25 қазанда Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған болатын. Яғни бұл азат ел болудың алғышарт ет. Я, осынау жылдары маңызы төмендеп, ұмыт бола бастаған ұлық күн биыл қайта жаңғырды. Осылайша 13 жылдан кейін республика күні қайта тұғырына мінді. Айтулы мерекеге орай мемлекеттік және қоғамдық қызметтегі еңбегі елдің әлеуметтік, экономикалық және мәдени дамуына қосқан елеулі үлесі үшін бір топ батыс қазақстандықтар марапатқа ие болды. Облыс әкімі Ғали Есқалиев Атамекен өнер ордасындағы салтанатты шарада мемлекеттік наградаларды табыс етті. Азаттық жылдары еліміз толағай табыстарға жетті. Әсіресе ұлттық рухымыз асқақтап, мәдениетіміз өрледі, салт-дәстүріміз жаңғырып, ана тіліміз тұғырына қонды. Әлеуметтік экономикалық саладағы жетістіктеріміз де бір төбе. Қиын-қыстау кезеңде абыроймен артқа тастап, әлемнің алдын қатарлы елдермен тереземізді теңестірдік. Европа мен Азияның тоғысқан тұсында орналасқан қасиетті мекеніміз Ақжайық өңірі де тәуелсіздік жылдарында өркендеп, әлеуметтік экономикалық тұрғыдан дамып гүлдене түсуде. Рухы асқақ, намысы үстем бабаларымыздың ғасырлар бойы сақтаған азаттығын көзіміздің қарашығындай сақтап келеміз. Еліміздің егемендігіне тарих биігінен қарағанда аз уақыт болғанымен осынау жылдар ішінде зайырлы индустриалды инновациялық даму жолына түскен дамушы мемлекетке айнала алдық. Әрине, өзіндік қиындықтарға тап болсақ та, елдің дамуы үшін әрбір қазақстандық аянбай еңбек етіп келеді. Егемен жылдары қабылданған саяси экономикалық шешімдер бүгінде өз жемісін беріп, берекелі тірлікке негіз болды, деді облыс әкімі. Расымен, мемлекет тарапынан қабылданған әрі реформа мен бағдарламалар өңір дамуына тың серпін берді. Әрине, жеткен жетістіктің қайнар бастауында еңбек адамдары тұрған анық. Баршаңызға белгілі 90-шы жылдары құрылыс жұмыстары тұралап қалды. Ал бүгінде мемлекеттік бағдарламалардың арқасында құрылыс жұмыстарының көлемі бірнеше есе артып, 175 миллиард теңгені құрап отыр. Ол да егемендіктің дамудың жарқын көрінісі деп айтуға болады. Егемен Қазақстанның басты жетістіктері ұлттық дәстүрдің жаңғыруы, бейбітшілік пен татулық. Біз тәуелсіздіктің арқасында тарихы бүте қайнасқан тілін, ділін, дінін түгендеген бір тұтас халыққа айналдық. Бір ғана көпшілікке белгілі мысал, 1986 жылы қазақ рухының қыраны Жұбан Молдағалиев республиканың басшысына Орал қаласындағы қазақ мектептердің аздығын айтқан болатын. Шынында сол жылдары қаламызда қазақ мектептердің саны не бәрі 3%-ді құрады. Ал бүгінгі күні Орал қаласындағы 58 мектептің 55-і қазақ тілінде сабақ береді. Қазіргі бейбіт ғұмырымыздың бағалауы, мемлекетіміздің жаңа биіктерге жеткізу, барша қазақстандықтардың мызғымас бас бағдары болуы тиіс. Сондықтан да бабаларымыздың, алаш арыстарымыздың, отан үшін от кешкен ата әжелеріміздің аманатын алып жүру біздің қазіргі борышымыз. Тәуелсіздік тұғырын биіктетуге ерен еңбегімен сан салада үлес қосып жүрген жерлестеріміз аз емес. Солардың бірқатары салтанатты шарада мемлекеттік наградаға ие болды. Солардың бірі белгілі ақын, ардагер ұстаз Дариға Мұштанова. Қарымды қаламгер, білікті журналист, айтыскер ақынға салтанатты кеште парасат ордені табысталды. Отан ана, анаға жасаған қызмет сұраусыз, шын пейілден, риясыз, көңілден жасалады. Бірақ бүгінгідей қайта оралған бақытты күнде республиканың азды көпті жасаған еңбегімізді ескеріп, осындай марапат қылып, кеудемізге тағып беріп жатырған елге, елдің басшылары, оның ішінде Ғали Нәжімеденұлы, сізге көп-көп рахмет. Бейбітшілігі, болашағы, бірлігі бәрінен қымбат. Оны көзіміздің қарашығындай сақтау әрқайсымыздың жауапкершілігімізде, әрқайсымыздың мойнымызда. Соны түсініп, тек қана парасат орден алғандар емес, тек қана марапат алғандар емес, жалпы қоғамымыз парасатты болсын деген әппақ тілегімді арнадым. Құтты болсын мерекеміз. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының бас директоры Қуат Мусинге құрмет орден табысталды.
Сондай Орал арнаулы әлеметтік қызмет көрсету орталығының мейірбекесі Күләйім Жұмашева мен Айсылу шаруа қожалығының инженері Азамат Қуанайып 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен марапатталды. Бұған қоса түрлі саланың тұтқасын ұстап, дамуын еселеген 14 тұлғаның өңіріне ерен еңбек үшін медалі тағылды. Олардың қатарында қалалық аумақтық сайлау комиссиясының мүшесі Рафаил Насыров бар. Я родился в этом городе. Пошел в школу в этом году. Мен осы қалада туып өстім. Мектеп университетті осында бітірдім. Міне 40 жылдан асты. Өңірдің өркендеуі үшін өз үлесімді қосып келемін. Өмірдегі басты ұстанымым өзімнің айналамдағы адамдарды құрметтеу, қолдан келген жақсылығымды аямау. Расымен қызмет орныма келгенде жанындағы жандардың жүздері жадыраңқы, көңілдері шат. Біздің елімізде де солай деп білем. Әрқашан еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Еңбегі елеулі екі облыс тұрғына мемлекеттік шапағат медалін иеленсе, 6 батыс қазақстандыққа Қазақстан Республикасы президентінің құрмет грамотасы табысталды. Мерейлі сәтте марапат алған барлық азамат елдің баянды болашағы үшін қашанда тер төгуге даяр екендіктерін атап өтті. Шынайы қуаныштарын жасырып қалмады. Бұл күндері жергілікті өнерпаздар ән мен жырдың тиегін ағытты. Осылайша жиналған жұрт қайта оралған ұлық мерекеде кеудені кернеген рухты әндермен сусындап қайтты. Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.